Елордада «Бір әлем, бір өмір» атты халықаралық жастар балы өтті. Оған қазақстандықтармен қатар шетелдік жастар да қатысты. Олар меймандарға әйгілі полонезден бастап, жастар вальсіне дейінгі би түрлерін ұсынды. Айта кетейік, шараға қатысушылар бір ай көлемінде қайырымдылық шараларын да ұйымдастырды. Олар қарттар мен балалар үйінде кештер ұйымдастырып, әлеуметтің әлсіз топтарына жататын 100 отбасына көмек көрсетті. Балға біз өткен айдың 25-сінен бастап, кешегі уақытқа дейін дайындалдық. Яғни 4 апта бойы күніге дайындықта болдық. Ол дайындықтардың арасында қайырымдылық істерімен де айналысып, мейрам күндері жаңа отбасыларға барып, сыйлықтарымызды берген болатынбыз.